Сәлем, сәлем, достар! Бүгін біз керемет контент түсіретін боламыз, яғни 500 теңгеге күн көру. Мен 500 теңге, о 500 теңге. Кім көп зат алады осы 24 сағаттың ішінде, сол жеңіске жететін болады. Ал кеттік, достар, біз өзіміздің контентімізді жалғастырамыз. Кеттік, достар! Біз магазинге келдік. Енді 500 теңгеге не алатынын көреміз. Не аласың? Соктан бастайық, а? А, сок, давай. Мынаны давай, пепси кола. Аха, сосын? Сосын шашири и мынандай. А, чипсы ма? Екеу? Қаймақ, иә. Сосын? Не алсақ болады, достар? Достар, не алсақ болады? А, бір доширак ай ма, екеу ма? А, роллтон ба? Өзің білесің, өзің білесің бәрін. Да, екеу алсай. Жетпей қалса, ренжіме. Сосын? Болды. Кетсе, тағы да несіне. Кеттік. Қанша теңге болды мынау? Есептеп көрейік. Міне, достар, оу, қанша құртты? 530 теңге құртты. Жарайды, енді ештеңе кетпейді 30 теңгеге. Алып тастайық па деп ойлағанбыз, бірақ жарайды, ештеңе кетпейді. Енді, достар, қазір мен 500 теңгеге зат алатын боламын. У, кеттік! Менікін тамашалаңыздар. Кім жеңетінін комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Короче, достар, біз, мен енді алайын деп жатырмын. Бірге тамашалаңыздар. Достар, мен алайын деп жатырмын. Мен қазір не алсам болады? Мен жеңу үшін, достар, қазір не алсам болады екен? Болжау деген чипсы бар екен, осыны алайын. Сосын или где-то болжау емес, давайте фунды алайық. Сосын Биг Бон алайық біреу. Сосын соктарға келетін болсақ, не алсам болады екен? Қарастырып көрейік. Мен, давайте, мохито алайық. Сосын міне, менде уже 3 сағат болды. Тағы не алсам болады екен? Мынандай бар екен. Билик деп тұр. Не алсам болады екен қазір? Күте тұр, күте тұрыңыздар, достар. Мен магазинді дұрыстап қарап алайын. Сосын мына 90 теңгелік йогурт алайын біреу, достар. Сосын мен Достар, мен заттарымды алып біттім. Білетін шығарсыздар. Мен енді ағамды күтіп жатырмын. Ол не алады? Маған өте қызықты болып жатыр. Где-то 10 минуттан да асып жатыр. Ол не алып жатыр? Көп нәрсе алып жатқан шығар. Бірақ мен білмеймін. Қазір ағам шыққан соң көрсететін боламын. Алып кеттік, достар. Достар, ағам келе жатыр. Міне, Міне, кеттік. Не алдық сонда? Где-то менде 530 теңге шығып кетті. Мен бір зат алып тастауым керек еді, бірақ 5, ровно 500 болсам да, 30 теңгеге сағыз алғым келмеді. Сол үшін жарайды, ештеңе кетпейді. А, достар, біз не алғанымызды үйге барған соң көрсететін боламыз. Кім ұтты, соны комментарийға жазыңыз. В общем, достар, біз үйге келдік. Осынша зат алдық. 10 теңгеге мен 500 ол 500. Достар, қазір біз көрсететін боламыз кім жеңгенін. В общем, достар, біз осындай зат алдық. Санап шығайық: бір, екі, үш, төрт. Менде төрт зат. Бір, екеу, Үшеу, төртеу, бес. Бесеу. Қалай көп эконом жасап, ё. Менікі, білмеймін, қымбат заттар болып шықты. Ну, менікі бес зат, сенікі төрт зат. Айырмашылығы бар енді. Менікі көп, бірақ Ол жеңді. Короче, достар, мен қазір йогурт жейін деп тұр. Мен чипсы жегім келді. Өте тәтті. Короче, достар, каналға подписаться етіп, лайк басып, комментарий жазайық. Менің подписчиктерімді 500-ге дейін жинап. Ол кезде мен вообще ырза боламын сіздерге. А, көзім ашып кетті. Иә, достарыңызға таратуға ұмытпаңыздар. Жаңа жылға дейін мен подписчигімді көбейтейікші екіміздің. Онда несі бар, жаңа айтып кеткендей, канал описанияға қалдырып кетеміз. Менікі алып кетті. Дейсің ба? Давай. Camuzon.com. Короче, достар, біздің контентіміз аяқталды осымен. Каналға лайк басып, тіркеліп кетейік және де достарымызға таратайық, коммент жазып кетейік. Осымен біздің видео аяқталды. Келесі видеоны көргілеріңіз келсе, осы видеоның 30 немесе 50 лайкқа дейін жабыстайық. Кеттік. Өмірге пайдаңды тигіз, если ты тигр, бля, қазақ латинос.